Аула Маната жобасы сиясырла бастағалы бері 1700-ге жуық кәсіп иесіне несие берілді. Бұл дегеніміз 8 миллиард теңгеге жуық қаржы. Негізі 10 миллиард теңгенің жобасы мақұлданып қойған. Ақтөбеліктер құс, өсімдік шаруашылығына, сонымен қатар өңдеу саласына басымдық беріп отыр. Еліміздегі ауыл аманаты жобасын тиімді көрген тұрғындар 2,5%-бен несие алып жатыр. Былтыр басталған жоба биыл жалғасты. 2 айда 800 миллион теңгеге жуық қаржы берілді. Бұл әлі де аз, себебі өңірге бөлінген қаржы көлемі қомақты. Несие беру қарқынына келетін болса, қаңтар айында 250 миллион теңгеге 51 жобаға несие берілсе, ақпан айында 519 миллион теңгеге 83 жоба несие берілді. Жалпы біз бүгінгі күнге РСПК мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен жұмыс жасап отырмыз. Алдағы уақытта біз бөлінген қаражатты игеру үшін 1 миллиардтың ішінде ай сайын жіберіп отыруымыз керек. Кәсіп бастаймын деген адамдар бірнеше кедергіге тап болды. Ең үлкені құжат рәсімдеу. Несиені уақытында беруде тежейтін негізгі фактор ол құжаттардың дұрыс болмауы. Бүгінгі күнге 94 жобаның кепіл құжаттары бойынша ескертулер бар. Осы кемшіліктерді жақын арада ұстап, наурыз айының басында несиенің берілуін қамтамасыз етуге қажет. Сондай-ақ көктемде өсімдік шаруашылық бағытына несиелерімізде болар осы бастан құжаттар дайындап уже тапсыру қажет. Себебі уақытта бір ай қаралады, сонымен олар үлгере алмай қалуы мүмкін. Ауыл аманаты мен кәсіп бастағандардың көбі құс шаруашылығын таңдаған. Сонымен бірге шағын жылжай салған адамдар саны да 100-ге жуықтап қалды. Құс шаруашылығына 2,2 миллиард теңгеге 569 жоба, мал шаруашылығына 289 миллион теңге 43 жобаға, өсімдік шаруашылығында 1,1 миллиард теңгеге 231 жобаға, оның ішінде 98 жобаға жылжай бар кредит берілген. Несиенің басым бөлігі өңдеу және шағын бизнестің өзге түрлеріне де берілді. Бүгінгі 4,1 миллиард теңгеге 724 жобаға несие берілген. Оның ішінде 120 наубайхана мен кондитерлік цехы, 136 шағын сүт өңдеу, 63 ет өңдеу, 55 тігін, 91 монша, 23 қоғамдық тамақтандыру, 8 балық өсіру, 67 көлік жөндеу, 56 трасс, 210 және басқа да жобалар бар. Жиында өңір басшысы Асхат Шахаров санға емес сапаға мән беру керектігін айтты. Ауыл аманаты жобасы аясында алынған несиенің мақсатты пайдалануын растайтын құжаттарды уақытылы ұсынуы да қажет. Мирай Сатай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.